Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, ұлттық арнаның тікелей эфирінде ақпарат, студияда Қайрат Айдаш. Алатау баурайындағы Алматы туризм өркендеген жер. Тәңіртауының тұмса табиғаты мен ондағы демалыс орындары Орталық Азияның басқа елдерінде жоқ. Мысалы, Шымбұлақ халықаралық тау шаңғы кешені мен Медеу мұз айдынындағы қысқы маусымда әлемнің әр қиырынан туристер келеді. Өйткені тау ішіндегі жылы ауа райы үлкендер мен балаларға қыдыруға қолайлы, әрі көптеген спорттық кешендер қысқы ойын түрлері бойынша жаттығуға таптырмайтын жер. Сондықтан Медеу бір рет табан тиген адамның есінен ешқашан шықпайды. Тілшіміз Нұрлан Асқарұлы демалыс орнындағы халықтың мерекелік көңіл күйін көріп келді. Шетелдік турист Альберт жаңа жылды алып шақарды қарсы алу үшін арнайы атартып келді. Саяхат жасауды өмірлік ұстанымына айналдырған азамат төрткіл дүниені аралап көрдім. Бірақ Алматыдай қаланы кездестіре алмадым деп ағынан жарылып, Алатаудың табиғатына таңданды. Бізге Медеу спорт кешені өте қатты ұнайды. Мұнда отбасымызбен екінші рет келдік. Шын айту керек, басқа мемлекеттерді аралап көрдік. Балаларымнан қысқы демалысты қайда өткіземіз деп сұрасам, бірден Алматыда, Алатауда деп жауап берді. Сондықтан отбасымызбен осы мегаполиске келіп, жаңа жылды қарсы алу дәстүрге айналды. Бүгін Алматыдағы белсенді қоғамдық ұйымдар мен кәсіпкерлер бірігіп балалар үйінің тәрбиеленушілерін Медеу мұз айдынына қыдыртып әкелді. Оларға жаңа жылға орай тосын сый жасады. Мұз үстінде алаңсыз асыр салып коньки тепкен жеткіншектердің қуанышында шек жоқ. Маған коньки тепкен. Нақты бірінші кез болып тұрмын. Сол маған қатты ұнады мына жер. Әдемі мына жер. Көп біз сыныппен келдік. Қуаныштымыз, ал балалардың қуанышын айтып жеткізу мүмкін емес. Сондықтан біз оларды салауатты өмір салтына бейімдеп үнемі спорттық алаңдарға алып келеміз. Теңіз деңгейінен 1691 метр биіктікте орналасқан Медеу мұз айдыны күніне 8500 адамды қабылдайды. Мұнда 2015 жылы 330 мың турист келсе, былтыр 270 мың қонақ қабылдаған. Ал биыл 11 айдың ішінде 180 мың мейманға қызмет көрсеткен. Олардың 50%-ға жуығы шетелдің азаматтары. Жалпы алып шаһарда жасанды мұз айдындары көп. Дегенмен қалаға келген қонақтар мен шетелдік туристер Медеу мұз айдынына соқпай кетпейді. Өйткені бұл жердің табиғаты көркем, ауасы саф алтындай таза. Мұнда конькиді таңнан кешке дейін тепсеңізде шаршап шалдықпайсыз. Керісінше тынысыңыз ашылып, жаныңыз жадырап сала береді. Нұрлан Асқарұлы, Мұратбек Алмасхан, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Елімізде логистикалық бағыттағы жүк тасымалын тиімді қылу үшін шетелдерден заманауи терминал салу керек. Бұл туралы жыл қорытындысына арналған арнайы брифингте ҚТЖ жүк тасымал акционерлік қоғамының басшысы Оралхан Кулаков айтты. Жалпы үстіміздегі жылды қорыта айтқанда жүк тасымалына қатысты көрсеткіштерде тек өсім байқалады. Үстіміздегі жылы темір жолмен 8,19 миллион тонна астық тасымалданған. Осының ішінде 6 миллион тоннаға тарта бидай өнімі экспортқа шығарылды. Алайда логистика саласында жылда туындайтын мәселені түбегейлі шешу үшін отандық вагондар қатынайтын елдерден арнайы терминалдар салу қажеттілігі туындап тұр дейді Қазақстан темір жолы жүк тасымал акционерлік қоғамының басшысы. Қазақстан ішінде біз бәрін істей алдық. Қазір шекараны асып, ары қарай шығып, сол жақты дамыту керекпіз логистика инфраструктурамызды. Сол кезде мұнан да қиыншылық болмайды. Бұны бәрі біз уже үлкен жұмысты өткізіп, келісім бар. Қазіргі кезде Орталық Азияда Қазақстандық астықты өткізу мүмкіндігі айына 600 мың тонна бидай мен 200 мың тонна ұн өткізуге ғана жетеді. Егер көршілес елдердегі жүктер қолмен тиеліп түсірілмейтін болса, онда бұл сан екі есеге дейін жоғары болар еді. Бұрындары вагондарға түнімен жүк тиеле беретін. Қазір онда жоқ. Элеваторлар таңғы 9-дан кешке 6-ға дейін ғана жұмыс істейді. Алайда Қазақстан темір жолы компаниясының басшылығы мен Ауыл шаруашылығы министрлігінің бірлесе жұмыс істеу нәтижесінде бұл мәселе шешімін тапты. Сараптау көрсеткендей, өткен жылмен салыстырғанда вагон айналымы 10 тәулікке артқан. Вагон айналымының көп уақыты жүк жөнелтушілер мен жүк қабылдаушылардың бастапқы және соңғы операцияларды жүзеге асыруына кетеді. Соның салдарынан станцияларда жасанды вагон жетіспеушілігі туындап отыр. Соған сәйкес Қазақстан темір жолы станциялардағы вагондардың нормативтен артық тұрып қалуына қаржылық жауапкершілікті 10 есеге арттыруды ұсынып отыр. Елдос Сапарғали, Мақсат Тастанбеков, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Жаханнан бірер ақпар. Біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесі Ирандағы жағдайға байланысты мәжіліс өткізуді жоспарлап отырған жоқ. Мұны Қазақстанның осы ұйымдағы тұрақты өкілі Қайрат Омаров Астананың қауіпсіздік кеңесіне төрағалығы басталғанда мәлімдеді. Естеріңізге сала кетсек, Иран Ислам Республикасында 6 күнге созылған көтеріліс кезінде 21 адам қаза тауып, бір Тегеранның өзінде 450 адам тұтқындалды.
Тулхулар елдің барлық провинцияларына тарап, тәртіпсіздіктерге ұласты. Полиция бекеттеріне шабуыл жасалды. Наразылық акциясы тауық еті мен жұмыртқаның 40%-ға қымбаттауынан басталды. Кейін демонстранттар саяси ұрандар көтеріп, үкіметті Сирия мен Ирактағы және Йемендегі соғыстарға қаржы шығындап, елдің жағдайын ойламай отыр деп айыптады. Айта кету керек, Иран 2015 жылы алып державалармен жасалған ядролық келісімге байланысты халықаралық санкциялардан босанды. Алайда сарапшылардың пікірінше, одан қарапайым халықтың жағдайы түзеле қойған жоқ. Елдегі жұмыссыз жастар қатары 29%-ға жақындап отыр. Дегенмен елдің рухани жетекшісі Аятолла Хаменейдің сөзінше, ирандықтарда көтеріліске көтермелеген сыртқы күштер. Дұшпандарымыз мүмкіндік іздеп отыр. Соң күндердегі оқиғаларға қараңыздар. Ислам Республикасымен қастасқандарда ақшада, саясатта, қаруда, барлаушы аппаратурасы да бар. Олар Ислам режимімен Ислам Республикасының тұрақтылығын теңселткісі келеді. Ақш президенті Дональд Трамп солтүстік Кореяға ядролық түймешегінің үлкен қуатты және жұмыс істеп тұрғанын ескертті. Бұл турасында Ақ үй басшысы твиттердегі парақшасында жазды. Ал жаңа жылдық жолдауында Ким Чен Ын ядролық түймешектің өз төлінде орналасқанын және Американың солтүстік Кореяға қарсы соғысты бастай алмайтынын мәлімдегенді. Бірақ соңғы ақпаратқа жүгінсек, Ким Чен Ын оңтүстік Кореямен келіссөздерді бастауға бұйрық берген. Кездесу Пхончмунджом аймағында өтуі керек. Трамптың твиттердегі тағы бір жазбасына қарағанда, Құрама Штаттар Палестинаға қаржылай көмек беруді тоқтату жағын қарастырып жатыр. Өйткені бұл автономияның әкімшілігі Израильмен бейбіт келіссөз жүргізуге ниет танытпай отыр. Бұған қоса Трамп ақштың өзге мемлекеттерге жылына жүздеген миллион доллар көмек беріп жүрген, алайда мұны ешкімнің бағаламайтынын айтып реніш білдірді. Естеріңізге сала кетсек, Трамп 1996-та Иерусалимді Израиль астанасы етіп жариялады. Содан бері таяу шығыста бейбітшілік жолындағы процестерді қайта жандандыруға мүмкіндік азайып отыр. Перуде автобус 100 метр биіктіктен құлады. Бұл апаттан 36 адам қаза тапқан. Денсаулық сақтау министрінің мәліметінше 6 адам тірі қалып, ауруханаға жеткізілді. Автобуста барлығы 50-ге тарта жолаушы отырған. Төтінші оқиға ел астанасы Лиманың солтүстігіндегі Әзәзіл бұрышы деп аталатын жол бөлігінде болды. Трагедияға байланысты тергеу жүріп жатыр. Алдын ала мәліметтерге қарағанда автобус өзге көлікпен соқтығысып, құзға құлап кетсе керек. Оңтүстік Қазақстан облысындағы Созақ ауданында ауыл шаруашылығы кооперативтеріне қолайлы болу үшін арнайы аграрлы өндірістік аймақ құрылды. Бұл орталықта мал семіртіп соятын, сүт өңдеумен айналысатын, төрттүліктің азығын дайындайтын қожалықтар шоғырландырылып жатыр. Соның арқасында түрлі бағыттағы кооперативтер енді бір-бірінің қызметін тиімді пайдалана алады. Жемді алыстан іздемей, сүтті сол жерге өткізеді қасапханасы да қасында. Мана өндірістік кооперативтің 20 мүшесі бар. Мал бордақылаумен айналысады. Жаңа құрылымға бірігудің арқасында мемлекеттен берілетін жеңілдіктерді тиімді пайдаланып отыр. Биыл 9 миллион теңге несие алып, малын көбейтті. Қалған ақшаға жем тартатын диірмен сатып алды. Оның көмегімен күніне 1 тоннаға дейін малға құнарлы азық дайындалады. Қондырғыны майдалап, малға семіртіп отыр. Қалғанын сатып отырмыз. Жұрттың мал несіне беріп отырмыз. Жүгері, арпа, бидай бәрін турап, қосып, мақсарын қосып, сүйтіп беріп адырыңыз. Мал жылдам көтеріледі, тез семіреді. Ал мына өндірістік кооперативте кілең сауынды сиырлар бағылады. Жиналған сүтті аудандағы балабақша мен мектептерге сатып, пайда тауып отыр. Былтыр асыл тұқымды 10 бұқа сатып алғанбыз. Солардан биыл төл алып жатыр. Алды бастап түсіп жатыр уже. Оның ерекшелігі енді бір сауғанда 10-15-20 литрдей сүт сауып алуға болады. Аграрлы аймаққа әзірге дейін осындай 6 өндірістік кооператив орналасты. Оның бірі 24 миллион теңгеге ет сою қондырғысын орнатып жатыр. Өйткені бүгінде аудан төрт түліктің етін тек ел аумағына ғана емес, шетелдерге де саудалайды. Созақтың етіне Біріккен Араб Әмірлігінен бөліп, Қытай мен Ресейден де сұраныс түсе бастады. 2000-нан аса шаруа қожалығы бар. Оларда қазіргі 400 мыңға жуық мал басы бар. Былтыр 2000 бас қой экспортқа шығарылса, биыл 1000 қой. Малды экспорттау осы біздің ауданымыздың келешегі. Биыл аймақта 26 ауыл шаруашылығы өндірістік кооперативі құрылды. Оған 509 шаруа мүше. Бірігіп іс бастау үшін олар мемлекеттен 600 миллион теңгеге жуық несие алып отыр. Бұл қаржы ауыл шаруашылығы өнімдерін терең өңдеу, қымыран дайындау ісіне жұмсалмақ. Ғани Қалмаханов, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы, оңтүстік Қазақстан облысы.
Геннадий Головкин 2017 жылдың үздік боксшысы атанды. Бүкіл әлемдік бокс қауымдастығы жүргізген сауалнаманың нәтижесі осындай. Сауалнамаға қатысқан 5000-ға жуық жанкүйердің тең жартысы Головкинге дауыс берсе, Теренс Кроуфорд пен Энтони Джошуа 25%-дан қолдауға ие болды. Үшеуі де спорттық ғұмырында жеңіліп көрмеген мықтылар. Кроуфорд 23, Джошуа 20 рет рингке шықса, отандасымыз 37 жекпе-жек өткізіп, біреуінде ғана тең түскен. Құрметті көрермен, осындай жағымды жаңалықтармен жаңалықтарымызды аяқтаймыз. Сағат 17:00-де ұлттық арнада қайта қауышқанша.